Елімізде бекітілген заңнамалардың бірі сауда және ақылы қызмет ұсынумен айналысатын кәсіпкерлердің бәріне посттерминалдар орнату. Посттерминал арқылы салық комитеті көлеңкелі қаржы айналымына шектеу қоймақ. Ал төлем карталармен есеп айырысу қолма-қол есеп айырысуға қарағанда 30%-ға дейін үнемдірек екен. Төлем карточкаларын қолдануға арналған аппараттарды, яғни құрылғыларды қолдануға қазіргі уақытта барлық салық төлеушілер міндетті емес. 2014 жылдың 1 шілдесінен бастап жалпылама салықтық режимде жұмыс істейтін салық төлеушілердің белгілі бір санаты, яғни мемлекеттік үкіметтің қаулысымен бекітілген қызмет санаттарында қызмет салаларында жұмыс атқаратын салық төлеушілер посттерминалдарды қолдануға міндетті. Посттерминал орнату құны 100 000 теңге, бұл банк комиссиясы кәсіпкерлер қалтасына айтарлықтай салмақ түсіреді. Оның үстіне елімізде төлем картасымен жұмыс жасау жүйесі әлі де дұрыс жолға қойылмай келеді. Осыған орай бірқатар салық төлеушілерге кассалық аппаратты орнату уақытша кейінге шегерілген болатын. Арнайы салықтық режимдер қолданатын салық төлеушілер 2016 жылдың 1 қаңтарынан бастап посттерминалдарды қолдануға міндетті. Онда да айтып өту керек, бұл барлық салаларға қатысты емес, белгілі бір салалар, яғни үкіметтің қаулысымен бекітілген салалар. Бұл салалар қарапайым халықтың ең көп баратын орындар болып есептеледі. Жалпы посттерминалдар ел экономикасының артуына айтарлықтай үлес қосады.